Мемлекеттік қызметшінің бойында ең әуелі адалдық болу керек. Тәртіп және жауапкершілік. Келген кезде орнынан тұрып, амандасудың өзі біраз тірлігін соғысын шешіп қойған болып есептелуіңіз мүмкін. Мемлекеттің өркендеуі халықтың әл-ауқатының артуы, қоғамның кез келген саласының дамуы бірінші кезекте мемлекеттік қызметкердің еңбегіне тікелей байланысты. Мемлекеттік қызметшілердің ең басты міндеті халыққа адал қызмет ету. Халыққа жақын болып, кез келген жағдайда қара қылды қақ жаратын әділ болу. Түркістан облысындағы мемлекеттік қызметтің 2024 жылғы қорытындысы бойынша 535 мемлекеттік орган жұмыс істейді. Ал мемлекеттік қызметшілердің саны бүгінде 6035-ке жеткен. Бос орындар саны 297-ні құрап отыр. Мемлекеттік қызметшілер әр іске ыстық, қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрекпен қарағаны жөн. Бір сөзбен адал азамат болу керек. Елімізге білімді, еңбекқор, білікті, тәртіпті, әділ және өз ісіне жауапты мамандар қажет. Мемлекеттік қызметшілер халықтың әл-ауқатын артыру үшін табанды еңбек ету керек. Оспанов шері өмірінің 36 жылын мемлекеттік қызметке арнады. Бастапқыда өз мамандығы бойынша инженер-техник болып жұмыс істеген ол, 2009 жылдан бері Түркістан облысының энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасында бас маман болып қызмет етуде. Алдағы уақытта осы лауазыммен зейнет демалысына шығуды көздейді. Кәсіби мерекесін дәстүр бойынша жыл сайын атап өтеді. Мемлекеттік қызметшінің бойында адалдық дейміз, одан кейін кішіпейілділік, келген кезде мысалы қабылдап алудың өзінен басталады. Келген кезде орнынан тұрып, амандасудың өзі біраз тірлігін соғысын шешіп қойған болып есептелуіңіз мүмкін. Ол кісінің проблемамен келді. Бірақ сіз орнынан тұрып, амандасып, отырғызып, не қылсаңыз, ол кісінің біраз мәселесі шешіп қойғандай болады. Кейін жағдайын айтады. Ал отыра берсеңіз жайыңызда, енді ол этика жазылған ба, соны сақтау керек қой. Ол бекерден бекерге шыққан жоқ, қанша рет өзгеріс енгізілді. Соның барлығы сол мемлекет қызмет дамып, бір енді жақсы бола берсін деп өзгертіп отыр ғой. Соны сақтаса біз жаман болмаймыз. Мақсат мемлекеттің саясатын жүзеге асыру. Мысалы жылуды сол қыста алда келе жатқан кезде жылуды апатсыз халықты өз дейісті деңгейінде жылумен қамтамасыз еткізіп өткізу. Жаңағы су болса мысалы қазір қанша енді бұрынғы 2009-мен салыстырғанда қазір қанша елді мекен өзі суланып қалды. Уже 90-нан аса пайыз мен қателеспесем орталықтандырған жаңағы колонкамен су ішетін елді мекендер бар. Газды қазір жақсы 100% қамтамасыз етілген Төле би ауданы бар, Түлкібас ауданы бар. 2009-да келген кезде 4 объект жүріп жатқан тұғын газдандыру. Сонда Сарқырама, сол Төле би мен Түлкібас тұғын. Басқа жақтағы аудандарда жоқ. Содан кейін қазір уже қателеспесем 15 миллиардтан жоғары ақшалар бөлініп жатқан болу керек қазір газға. Соның бәрі осы басқарма арқылы өтеді. Мемлекеттік қызметші мемлекеттік биліктің айнасы секілді. Оның ар ұжданы биік, әділетті, талантты, ұйымдастырушылық қабілеті бар екендігін қоғам бағалайды. Халық сенімі мемлекеттік қызметшінің мемлекеттік қызметті қаншалықты сапалы көрсеткендігіне қарап нығаяды. Қызметін мақтан тұтатын жас мамандардың бірі Ернұр Қаңылбай. Ол 2002 жылы Түркістан облысы Қазығұрт ауданында дүниеге келген. Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік университетінің түлегі. 2023 жылы еңбек жолын облыстық әкімдіктің баспасөз бөлімінен бастаған. 2024 жылдың ақпан айынан бастап Түркістан облысы бақылау жөніндегі басқармасының бас маманы лауазымына тағайындалды. Бір ұнайтыны тәртіп. Тәртіп және жауапкершілік. Кез келген тапсырманы жауапкершілікпен қарау, сосын ауызбіршілік. Яғни халықты ұйымдастыру, халықпен жұмыс жасау. Және ұжымда жұмыс жасау, жұмысты бөлісу. Сонымен мені осы мемлекеттік қызмет қызықтырды. Яғни мемлекеттік қызмет жас мамандарға өте жақсы практика, өте жақсы трамплин десек те болады. Мысалы, қазір жас мемлекеттік қызметшілерге бағдарламалар көп. Қазіргі негізі жастардың үлесі аз қанша дегенмен мемлекеттік қызметте ол кісілердің опыт тәжірибесі әлі аздау негізі. Бірақ жастардың көзқарасы жаңа.
жаңа тәсілдер, жаңаша ойлар, жаңа идеялардың бәрі жастарда шығады. Заманауи көзқараспен қарайтын жас мамандар көбейгені дұрыс. Алаш ардақтысы Әлихан Бөкейхановтың ұлтқа қызмет ету білімнен емес мінезден деген мазмұнды терең сөзі қанша заман өтсе де өзектілігін жоймай мәні арта түсуде. Ал 21-ші ғасырда мемлекеттік қызметшінің бойында қандай қасиеттер болу керек? Мемлекеттік қызметшінің бойында ең әуелі адалдық болу керек. Одан кейін жауапкершілік мәселесі ол да алдын қатарда тұру керек деп ойлаймын. Әрине, білім де болу керек. Онсыз ол да жеткіліксіз болуы мүмкін. Сондықтан білім ол міндетті түрде маңызды факторлардың бірі. Шәкәрімді айтады, мынау ақиқатты бастың көзімен емес, ақылдың көзімен көр дейді. Адамға керекті, осы өмірде де, басқа өмірде де керекті ол ұждан дейді. Ал ұждан дегеніміз әділет, ынсап, мейірім осы үшеуі қосылып ұжданды құрайды дейді. Сонда әділетті бол дейді, ынсапты бол дейді. Яғни аш көз болмау, қанағатшыл болу деген, одан кейін мейірімді болу дейді. Мейірімділік деген ол айналаңа, өзіңнің еліңе, жаның ашу деген сөз, жақсы көру деген сөз оны. Осының бәрі болған кезде мемлекеттік қызметші өзінің жасап жатқан жұмысының нәтижелі болуына да, және ол жұмыстың халыққа пайдасы болуына да толыққандық болады деп ойлаймын. Мемлекеттік қызметтегі жаңа бастамалардың бірі үздіктіліктер мемлекеттік қызметке конкурссыз орналаса алады. Айта кетейік, 2023 жылдан бастап жоғары оқу орындарын мемлекеттік тапсырыс шеңберінде орташа 3.33 GPA төмен емес мәнімен аяқтаған үздіктіліктер бір жыл ішінде аудан мен ауылдық округтердегі төменгі лауазымдарға конкурстық іріктеусіз тікелей тағайындалып келеді. Қазірдің өзінде осы бір жылдың ішінде республика бойынша 180-ге жуық жас түлек осы заңның нормасын пайдалана отырып жұмысқа қабылданды. Оның ішінде Түркістан облысында да қазіргі уақытта 16 осы еліміздің алдыңғы қатарлы жоғарғы оқу орындарын бітірген түлек қызметке орналасты. Арасында алдыңғы мынау еліміздегі қара шаңырақ дейміз ғой, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, сол сияқты мынау Әуезов атындағы университеттің түлектері де жергілікті жерде, ауданда, оның ішінде ауылдық округтерде еңбек етуде. Бұл дегеніңіз жастарға беріліп жатқан бір үлкен мүмкіндік. Өйткені елдің ішіндегі болып жатқан мәселелерді көзімен көріп, өзі сол қызметке араласуы оның тәжірибесін шыңдап, білімін еселейді деген сөз. Сандуғаш Ақжол Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі 4 жылдық оқуын үздік тәмамдап, туған жері Кентау қаласының әкімдігіне жұмысқа орналасқан. Ол мұнда 6 ай инспектор лауазымында болып, жаңа жобаны сәтті пайдаланып, бас маман қызметіне тағайындалған. Осындай мемлекеттік қызметке жас түлектердің, үздік бітірген түлектердің оңай кіре алатындығын естіп білгеннен кейін өз бағымды сынап көрді жөн көрдім. Және де мен қазіргі таңда Кентау қаласы әкім аппаратының персоналды басқару бөлімінің бас маманы болып жұмыс атқарудамын. Жаңашылдықтың басты мақсаты мемлекеттік қызметке орналасудағы кедергілерді жою. Бұл өз кезегінде аудандар мен ауылдарда жас мамандардың қажеттілігін азайтуға, сондай-ақ мемлекеттік қызметке тұру процестерін жеңілдетуге септігін тигізеді. Сонымен қатар қазір мемлекеттік қызметке қабылдауда жастарды тарту бойынша да бірқатар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол 2019 жылы президентіміз айқындаған президенттік жастар кадр резерві бойынша да өзіңіз білесіз, бірнеше жылдан бері жүргізіліп келе жатыр. Ол бойынша да еліміздің түкпір-түкпірінен білікті, білімді деген жастарды іріктеп алып, мемлекеттік басқару ісіне араластыру жұмыстары қарқынды жүруде. Сондай-ақ қазіргі уақытта өңірлік кадр резервін жасақтау туралы да арнайы тапсырма берілген. Соның негізінде президенттің 2023 жылы жарлығына сәйкес іріктеу тәртібі бекітілді. Соған орай қазір өңірлік кадр резервін жасақтау бойынша жұмыстар бүкіл республиканың өңірлерінде жүзеге асырылуда.
Билігі мұқты елдің тірлігі құтты. Күн өткен сайын мемлекеттік қызметшілерге қойлар талапта, жүктелетін жауапкершіліктің ауқымы да кеңейіп келеді. 23 маусым елімізде мемлекеттік қызметшілер күні болып белгіленген. Тәуелсіз елдің күнтізбесіндегі айтулы мерекені атап өту дәстүрге айналған. Thank you.